Бірінші жартыжылдықта бюджет қаражатын игеріп үлгермеген аймақтардың үлесі осы міндетті неғұрлым табысты орындаған өңірлерге үлестіріледі. Бүгін премьер-министрдің бірінші орынбасары, өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаев осындай мәлімдеме жасады. Министр президент қабылдауында болды. Өңірлік даму министрлігінің құрылымданғанына көп уақыт өте қойған жоқ. Сол себепті ауқымды жұмыс қорытындылар жөнінде баяндауға әлі ерте. Дегенмен жаңа ведомство бірнеше салада қызу жұмысқа кірісіп кеткен. Аймақтардағы әлеуметтік бағдарламалардың жүзеге асуын, салынған құрылыстардың сапасын жаппай қадағалауға алып жатыр. Үй құрылысы мәселесі, бизнеске көмектесу мәселесі, жұмыс беру мәселесі көктем келе жатыр. Су тасқындары, су қоймалары не болып жатыр? Қазір соның барлығын тексеріп соның бәріне қарап, бірінші, екінші квартал 90-лар жақсы болса жылдың аяғы дұрыс болады. Мемлекет басшысы министрлікке тағы бір міндет жүктеді. Өңірлердегі индустриялық жобалардың толыққанды өндірістік қуатына көшуін енді индустрия және жаңа технологиялар министрлігімен бірге өңірлік даму министрлігі де қадағалайды. Бұдан бөлек аграрлық салаға бөлінетін қаражаттың мақсатты жұмсалуы да жаңа министрліктің жіті бақылауында. Аграрлық мәселе жөнінде бағдарлама қабылдадық па? Оны қабылдадық. Барлығын мұқият қарап, көп ақша бөлінейін деп отыр, соған қарау керек. Денсаулық сақтау, халық ағарту мәселесіне қыруар қаражат бөлініп жатыр. Жыл сайын аймақтарға бөлінетін қаражаттың бір ширегі игерілмей қалып жатады. Жаңа құрылымға осы іске талдау жасау міндеттелген еді. Министрлік бюджет сомасын жарата алмаған аймақтардан қаржыны қайтарып алу керек деген тоқтамға келіп отыр. Егерде осы бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша егерде шешілмейтін болса, игерілмейтін болса, онда қаржылары алынып басқа өңірлерге таратылатын болды. Бәрін ескертілді, әкімдердің бәрі біледі енді оны. Бақытжан Сағынтаев жуырда мемлекет басшысының тапсырмасымен оңтүстік Кореяда болып қайтты. Сеулде министр президенттің арнайы уәкілі ретінде президент Пак Кын Хенің инаугурация рәсіміне қатысты. Өз кезегінде Корея президенті Пак Кын Хе Қазақстанның елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халықаралық деңгейдегі жүргізіп отырған ядерлік қаруларды жою мәселесі жөніндегі іс-шараларын өте жоғары бағалап айтып өтті. Ақордадан өңірлік даму министрі маңызды тапсырмалар алып қайтты. Жәнегүл Төлеміс, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.